Шымкентке Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев пен білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов келді. Елордалық қонақтар әуелі педагог қауымен кездесіп, саладағы өзекті мәселелерді талқылады. Жиында сондай-ақ президент Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауы насихатталды. Ақпараттық топ аймаққа жасаған сапарын қаладағы нөмірі 65-ші Ыбырай Алтынсарин атындағы мектеп гимназиясынан бастады. Орта білім беру жүйесіндегі озаттар санатынан саналатын мектеп оқушылары мәртебелі қонақтарға өздерінің инновациялық жобаларын таныстырды. Біздің мектепте бүгінгі таңда 3623 оқушы болатын болса, олар өзіміздің 86-дай үйірме бар мектепте пәндік. Бұл үйірмелердің барлығы біздің балалардың бос уақытын тиімді ұйымдастыруға, өздерінің мүмкіншіліктерін толық қолдануға бізге мүмкіндік беріп отыр. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында білім сапасын жақсарту керектігін тайға таңба басқандай айтып еді. Педагогтармен болған кездесуде ұстаз мәртебесін көтеру туралы заң жобасының жай жапсары талқыланды. Еліміздің бас ұстазы салаға енетін жаңалықтарды жеткізіп, жиналғандарды қуантты. Жалақыны көбейіп атқанда БДО деген бар, БДО бізде 17 мың теңге. Сол 17 мың теңгенің 25%-ын көбейтпейді ма деген осындай бір қорқыныш бар. Сондықтан мен айтатын, бұнда ең басты мәселе, өзі мемлекет басшысы тамыз конференцияда айтты. БДО-ны қарамай, шын мәнінде шын көбейту болу керек жалақыны. Сондықтан біз жалпы жалақысынан, өзі должностной оклад деген бар, сол окладты қарап, сол окладқа 25% қосу мәселесін қолға алдық. Бұған дейін мұғалімдер 42 күнге еңбек демалысына шығатын. Жаңа заң бойынша енді ұстаздар 56 күн демалады. Бала құқығын қорғау мәселесі елімізде әлі де өзекті. Бұл іске енді инспекторлар ерекше екпін бермек. Суицидтің алдын алу бойынша арнайы бағдарлама әзірленеді. Оған білім беру мен денсаулық сақтау саласының мамандары бірігіп жұмыс істейді. Келелі кеңесте өңір ұстаздары өздерін толғандырған сауалдарына жауап алды. Қазір мектептерді тексеру қалағандырылмыз. Тек қада іштап салу. Бала тәрбиесімен айналысуға тестілер тексерістен көз ашпайды. Шәкірт санасына сапалы білім нәрін себуге кедергі көп. Бұл шымкенттік ұстаздардың дабылы. Мектепке келетін комиссиялардың көптігін ведомство басшысы да растап отыр. Балалар 25 бала бір сыныпта болу керек, бірақ сол сыныпта 40 бала болып, бірақ ол мектеп директорына, ұстазға байланысты емес, олардың қолынан тиетін мәселе емес. Сондықтан осындай болып тұрғанда оған айыппұл салатын болса, әрине біз бұмен келіспейміз. Сондықтан тиісті өзгертулер керек деп санаймыз. Осы жұмысты мәжіліс депутаттары да бүгін қолдап көтеріп отыр. Біз бірге жұмыс істеп жатырмыз. Сондықтан осы мәселе жақын уақытта шешіледі деп ойлаймын. Сынып жетекшілеріне қосымша берілетін үстемақы көлемі артады. Мұғалімдердің дәптер тексеруге кеткен уақыты да зая кетпейді. Алайда педагог қауымға артылар жүктің салмағы да ауыр. Ата-анамен байланыс арттыру қажет. Мұғалім әрбір баланың әлеуметтік жағдайынан хабардар болу керек деді жиында Бердібек Мәшбекұлы. Баяғыдай ата-аналар комитеті жоқ. Бар болса да олар жұмыс істемейді. Кейбір енді мектептерде мүмкін істейтін шығар, барлығы істемейді деп айтуға да болмайды. Бірақ нашарлап кеткен. Біз қазір осыны жөндеуіміз керек. Жаңадан келген министрменен біз қазір осы жұмысты қолға алып жатырмыз. Жаңа бекерден бекер айтқан жоқ қой. Мектептің директоры, оның орынбасарлары, одан кейін класс жетекші, әрбір баланың әке шешесін білу керек. Кім, қандай тәрбие береді, үйінің тұрмысы қалай, жағдайы қалай, басқа деген сияқты. И ана баланың кейінгі түріне алған, неге ол мұңайып келді? Мынау үйінде бір жағдайлар болған. Білім сапасы басты назарда, осылай деген Асхат Аймағамбетов, елдегі білім беру жүйесінде білім магистрлерінің саны өте аз екеніне тоқталды. Келер жылдан бастап, олардың еңбек ақысына 25 мың үстемақы қосылады деді. Ал жиынды қорытындылаған Бердібек Мәшбекұлы бала бақыты ұрпақ болашағы үшін төгілген тердің өтеуі болатынын баса айтты. Гүлсанат Қалымырзақ, Абай Құралбаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.